Армысыздар, ардақтаған ипотекалық дәрігер атты YouTube каналыма қош келдіңіздер. Есімім Рүстем болады. Құрметті достар, естеріңізге сала кетейін. Дәл осы YouTube каналдың оқырмандар саны 20 мың адамға жеткенде, мен сіздерге небәрі 3 айдың ішінде қолдарыңыздағы қаражатты, ол 1 миллион болуы мүмкін, немесе 2 миллион болуы мүмкін, соны 20%-ға ұлғайтып, қолдану мәселесі бойынша видео түсіріп беремін деп уәде берген болатынмын. Сол себепті дәл осы YouTube каналдың сілтемесін барлық дос-жаранға, ағайын, туыс, бауырлар, барлық группаларға таратыңыздар. Неге десеңіздер, дәл осы YouTube каналдың арқасында Қазақстан Республикасының түкпір-түкпір бойынша баспана алып, қуанышты хаттарын жіберіп жатқан азаматтар маған өте көп. Яғни сіздің де баспана алатын күніңіз алыс емес. Сіз де осы каналға тіркеліп қойыңыз. Бүгінгі тақырыпта сіздерге менің көзқарасым бойынша Қазақстан Республикасындағы ең тиімді бағдарламаларды жіпке тізгендей қылып тақтама жазып қойдым. Дегенмен де, құрметті достар, әр нәрсенің өзінің артықшылығы және кемшілігі болады. Дәл осы бағдарламалардың кемшілігі де бар. Оны да тілге тиек етіп сіздерге түсіндіріп беретін боламын. Және бір мына мәселені көтергім келіп тұр, құрметті достар. Көптеген азаматтар маған жазады: сен ана халықты қораға кіргізіп жатсың, ипотекаға қарызға батырып жатсың, неге осыны жарнамалай бересің ипотеканы деген. Құрметті достар, сәл де болса сіздің ойыңызды түзетуге рұқсат етіңіз. Менің YouTube каналымда дәл осы жағдай ешкімнің басына бермесін. Ипотеканы сіз білмейтін екінші жағы деген атты видео бар. Немесе ипотека рәсімдеп жатқанда қандай қателіктерге жол бермеу керек деген видеолар бар. Оны да қарап шығыңыз. Сонымен қатар айта кететін, мен қандай да бір бағдарламаға шолу жасағанда, сол бағдарламаның шарттарын, талаптарын, ай сайынғы төлем мен переплатасын үйренсін, миыңызға бір нәрсе құйылсын, ертең банкке барғанда бір нәрсені біліп барсын деп түсіндіремін. Яғни бір бағдарламаны сізге міндеттеп, сол бойынша ғана үй ал деп айтпаймын. Неге? Әлеуметтік желілерде жарнамасы жар салып тұрған бағдарламалар көп қой. Рекламалар, алғашқы жарнасыз, доход көрсетпей, бір күннің ішінде біз арқылы баспана алып кетесіз деген реклама толып тұр. Соған барынып, ұрынып қалмасын деген ниетпен сіздерге түсіндіремін. Көрдіңіздер да? Сәл де болса менің ниетімді, мен істеп отқан тірлігіме көңіліңіз толатын шығар енді. Сонымен, құрметті достар, көп сөз өздеріңіз білесіз қандай сөз екен, тақырыпты бастайын, иә? Ең тиімді бағдарлама менің көзқарасым бойынша 7-20-25. 20% алғашқы жарна, 7%-бен 25 миллион теңгеге дейін үйді алуға болады. Бұл жерде прописка маңызды емес. Үй кезегінде тұрсыз ба, тұрған жоқсыз ба қарамайды. Ең бірінші доходыңыз болуы мүмкін, және ипотека рәсімдеп жатқанда атыңызда үй болмаса болғаны. Ең бір минусы, алғашқы нарықтан тек қана құрылыс компаниясынан дайын, құжаттар бәрі дайын үйді ғана аласыздар. Бірақ тағы да мына жерде осы 7-20-25 бойынша айта кететін мәселе, еліміздегі екінші деңгейлі банктердің көбі жұмыс жасайды. Соның бірден және бірегейі Freedom Finance Банк Қазақстана деген нарыққа жаңадан қосылған үлкен организация. Яғни сол банктың онлайн платформасы арқылы заявка беріп, 7-20-25 бағдарламасы бойынша үй іздеп, шарықтап құрылыс компаниясына аралаудың қажеті жоқ. Барлық үйдің тізімі сайтында жазылып тізіліп тұр. Я, сол банктың сайтына кіріп өтініш берсеңіздер болады. Дәл осы бағдарлама бойынша толыққанды ақпарат менің YouTube каналымда плейлист бөліміне өтіп, бағдарламалар бөлімшесінен қарасаңыз болады. Арғартай кеттік, құрметті достар, менің екінші тиімді бағдарлама отбасы банк арқылы Нұрлы жер және шаңырақ бағдарламасы аясында. Әкімшілікте, жергілікті жерде, үй кезегінде тұрған барлық категориядағы азаматтар қатыса алады. Небәрі 10-20% алғашқы жарна 5% ставкамен. Керемет, иә? Әкімшілік өзі соғып береді, таза әрленген. Үйдің 1 шаршы метрінің ең максималдысы 240 мың теңгеден басталады. Одан төмен Шымкентте 180, Павлодарда 160, Астанада 220 деген сияқты. Бұл бүгінгі күннің деңгейімен, яғни 25 февраль 2022 жылының статистикасымен айтып отырмын. Болашақта ұлғаюы да мүмкін. Яғни үй кезегінде тұрған азаматтар міндетті түрде қатысыңыздар осыған. Көп азамат айтып жатады, бақыт отбасы тиімді ғой, 2%-бен деп. Түкті де тиімдісі жоқ. Өз жерде небәрі 3 категория қатысады. Көп балалы ана, толық емес отбасы, мүмкіндігі шектеулі балалар тәрбиелеп жатқан. Ал мына жерде барлығы. Арғартай кеттік.
Менің сүйікті де сүйкімді отбасы банкі арқылы тұрғын үй займын рәсімдеу. 3,5-5% аралығында доход көрсетпей баспана алуға болады. Ол үшін банктың талаптарын орындау керек. 3 жыл жинақ, 50% жарна және опыңыз 16. Бірақ бүгінгі күні ақша жинау сәл-пәл кішкене болмайды, себебі нарық өсіп жатыр, бағалар шарықтап жатыр. Сондықтан дәл осы бағдарлама аясында онлайн үстіпкамен дайын депозит сатып алуға болады. Банктың платформасында 50% жарнаңыз болса, және қосымша 7% жарна болса, 7%-ға біреудің дайын депозитін сатып алып, 5%-бен доход көрсетіп займ рәсімдеуге болады. Тиімді бағдарламалардың біреуі. Бірінші, екінші нарықтан баспана алуға болады. Дайын немесе салынып жатқан үйде де. Ары қаратай кеттік, құрметті достар, цифрлық ипотека, цифровая ипотека, Freedom Finance банк арқылы бірінші, екінші нарықтан баспана алуға болады. 20% жарна, 13%-дан басталады 20 жылға дейін. Дәл осы Freedom Finance банк арқылы ипотеканы онлайн рәсімдей аласыз. Қазіргі таңда қолжетімді бағдарламалардың бірі десек те болады. Прописка керек емес, атыңызда үй бар ма жоқ па қарамайды, үй кезегінде тұрсыз ба тұрған жоқ па оған да қарамайды. Оның кейін Сбербанк арқылы 10% жарна, 14%бен 20 жылға дейін екінші нарықтан баспана алуға болады. Міне, қазіргі жіпке тізгендегі айтқан бағдарламалар сәл де болса тиімді бағдарламалардың бірден бір бірегейлері. Құрметті достар, тағы да қайталайын. Ана бір бағдарламаны немесе мына бағдарламаны таңда деп тұрған жоқпын. Бұл бірінші бөлім, бұдан кейін де бағдарлама шығыласа сізге түсіндірем. Таңдау өздеріңізде. Бүгінгі тақырып осы. Ұнаса лайктарыңызды аямаңыздар. Достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау, саламат болыңыздар.